Баршаңызға сәлем. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен түрік отбасыма кешкі асқа қазақтың дәстүрлі тағамдарының бірі кісенанды дайындайтын боламын. Менің түрік отбасым осы кісенанды алғаш рет жеп көретін болады, сондықтан да реакциясын қарап, мүмкін сіздерге қызық болар деп осы видео түсірдім, және де міндетті түрде рецептісімен бөлісемін. Сонымен достар, бастаймыз. Алдымен қамырын дайындаймын. Ол үшін 1 стакан жылы су қажет, жарты шай қасық тұз, 1 толмаған ас қасық тезерегіш ашытқы, және де жұмыртқаның ағын қосамын. Жұмыртқаның сарысын бөлек алып қойдым. Үстіне жағамыз соңында кісенанымыздың. Және де 1 ас қасық сары май қосамын. Менің сары майым бөлме температурасында жұп-жұмсақ болып тұр. Егер де сіздікі қатты болып тұрса, ерітіп алсаңыз болады. Содан соң бірден 2 стакан ұнымды қосып, қасықпен алдымен араластырып аламын жақсылап. Содан соң қасығымды шығарып, тағы да шамамен жарты стакандай ұн қосып тұрып, жақсылап қамырымды илеймін. Шамамен достар, осы 2,5-3 стаканға жақын ұн қажет. Арада осылай сеуіп тұрыңыздар. Осы қамырды жақсы иінін қандырып иледім. Мінекей қолмен басқан кезде саусағымыз жабыспауы қажет. Осындай болып шығады. Және де қамырымызды ыдысқа салып, үстін жауып, жылы жерге шамамен 1 сағатқа қойдым. Қамырымыз көтеріліп жатқан кезде ішкі салмасын дайындайық. Ол үшін бізге ет қажет. Менің етім туралған ет. Сізде бүтін ет те қолдансаңыз болады. Мінекей құйрық май, кішігірім картоп, пияз және де 1 тіс сарымсақ. Сонымен көкөністерімізді кішкентай ғана текшелерге тураймыз, яғни кішігірім кубиктер болуы қажет. Етімізді де кішкентай ғана текшелерге бөліп тураймыз. Осындай ғана кішкентай кубиктар болса, өте керемет болады. Енді менің етім осылай кесілген ет. Негізі басқа тамақ пісірем деп жатқам, бірақ аяқ астынан кісенанға көшіп кеткен соң етім сондай бөлінген ет болды. Негізі етіңіз майлы болса тіптен жақсы. Және де мінекей құйрық майды да осындай кішкентай ғана кубиктарға кесіп тураймыз. Содан соң мінекей қалауыңыз бойынша тұз, және де қара бұрыш, және де басқа да специялар қоссаңыз болады, бірақ мен басқа специя қоспаймын. Неге? Өйткені мен үшін еттің дәмі, құйрықтың дәмі, өзіндік оригиналды дәмі келгені мен үшін өте маңызды. Сондықтан да тек қана тұз бен бұрыш қостым. Мінекей 1 сағаттың ішінде қамырым көтерілді. Қамырымызды аламыз, және де ол қамырымызды 2-ге бөлемін. Бір жақ бөлігі сәл ғана үлкендеу болуы қажет. Сол сәл ғана үлкендеу болған бөлігі осы кісенанның астыңғы жағына кетеді. Сонымен үлкендеу бөлігін оқтаумен осындай үлкендеу қылып, форманың үлкендігіндей қылып жайып аламыз. Негізінен менде мынандай қалың алюминийдан дайындалған форма, сіздікі чугунный форма болса тіптен жақсы болады. Осылайша сұйық маймен жан-жағын майлап алдым, өйткені сұйық май майламасақ асты жабысып қалуы мүмкін. Содан кейін қамырымды мінекей осылай орналастырамын. Жанында мынандай кішігірім бортигі болуы қажет. Содан кейін мінекей манный крупа кішкене ғана септім. Сол кезде еттің артық суын сорып алады, өзіне қоспасаңыздар да өз еркіңіз. Содан соң ішкі салмасын жақсылап орналастырамыз. Қолмен басып қойсаңыздар болады. Орналастырған кезде, сол кезде, пісіп шыққан кезде, тураған кезде ішкі жағы жаңағыдай үгітіліп шашылмайтын болады. Жақсылап басып қойыңыздар. Содан кейін қалған қамырдың тағы да 1 кішкене бөлігін кесіп алдым. Ол бізге декорация үшін қажет. Соңында көресіздер. Сонымен бұл қамырды да жақсылап
дөңгелек қылып оқтаумен жайып алдым. Және де ксенанымыздың үстіңгі жағы бұл. Осы жанын қолыңызбен бүріп тұрып, қысып тұрып, екі қамырды бір-біріне жабыстырып тұрып, осылайша жан жағын жауып шығу қажет. Қамырдың дәл ортасынан саусағыңызбен осындай тесік қалдыруыңыз қажет. Сол кезде ксенан пісіп жатқан кезде артық ауа сол жерден шығатын болады. Мінекей кішігірім қамыр қалған болатын. Судан декорация жасаймын. Мінекей осылайша қалауыңыз бойынша жасамасаңыздар да болады. Мен мінекей осылайша пышақпен мінекей осы ұзын қамырды кесіп отырамын. Және де бұл қамырдан ою-өрнек, қазақтың ою-өрнегін жасаймын. Бұл біздің нағыз қазақтың ксенаны болғаны көрініп тұрсын деген ниетпен. Және жанына кескенім ол кішігірім жапырақ секілді жаңағы әдемі көрінсін деген мақсат болды. Және де біздің жұмыртқа сарысына кішкене ғана сары май қостым. Және де осы ксенанымыздың үстіне толықтай жағып шығамыз. Біздің ксенан 180 дәрежеде қызған пеште шамамен 50 минут уақыт піседі. Немесе 1 сағатқа дейін баруы мүмкін, қарап тұрасыздар. Тамам. Осындай пісіп шықты. Қазір бірінші папамызға береміз. Babam meşhur değil. Babama niye değil? Ondan sonra bugün bizim misafirimiz ablamız bu konakka geldi. Ablamızға береміз. Benim misafir sardım. Kaç kız akşamı bana? Tamam. Sana Kız akşam yemeği mi yaptın? біздің ағамыз обычно жұмыста кешке, бірақ бүгін үйде. Сондықтан ағамыз да қонақ. Evet, haftanın bir gün izin. Şimdi durun önce. Sizin bir şeyinizi çekeceğiz. Reaksiyonunuz. Ne aksiyon? Tamam. Baba yemeği mi? Oğlum sen bir sus. Sen bir sus. Мінекей осындай болып пісіп шықты қазір. Барлығы жеп көреді. Arkadaşı da öyle. Baba önce siz yiyin. Baba Siz yedi. yiyin, güzel. Daha fazla veriyor. Sizlerге тамақ талғап жейді папамыз әсіресе. Yut ondan sonra yorum yap. Ağzındayken yorum yapma. Yutacaksın ondan sonra söyleyeceğim. Tamam ablam sen yut. Ben anca yerim. Sonra Şaban. Abi sen de öyle elinde tutup yeseydin babam gibi. Daha iyi değil mi? Aslında elle yemek daha iyi olur. Benim gibi. Bak Sıcakta benim gibi. tutamıyoruz o yüzden. Ha, sıcak, ыстық болғаннан кейін ұстай алмай тұрмыз дейді. Қолымызбен өте ыстық. Жаңа ғана пештен шықты. Sizin gibi. Anne nasıl? Yorum sende. Güzel olmuş. Eline sağlık. Güzel. Ablam nasıl? Güzel olmuş. Eline sağlık. İçinde ne var? İçinde ne var деп сұрап жатырмын. Қазір тауып көреді екен. Abi nasıl olmuş? Şey var. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Рахмет, өте жақсы дейді. Ergen nasıl olmuş? Ya bitirmedim. Anne eline sağlık. Canım eline sağlık. Еті піскен екен, жұмсақ болып. Yumi. Bana da ver. Nasıl, iyiymiş mi tadı? Güzel. Ablam nasıl tadı? Güzel olmuş ha. Hadi iyi. İçinde ne var onu bir Batuş bakacak tadına. İçinde mi? İçinde ne var? Olsun bakalım. Көрмеді өткеннен не қосқанымды. Et var. Soğan var. Patates var. Ет, жуа, картошка Biber var бар. herhalde bir de. Дұрыс, Biber картошка. Ең басты Bu ne yapıyor lan? әдетімізді Börek yedik. көрдік Şunlar тапқан mı? жоқ әлі. Bazı aldın mı? Tanım. Nasıl tadı? Size göre? Güzel. Tadı Anne güzel. güzel. Eline Abi sağlık. sence ne var içinde? Nasıl ne var? Haydi ya. Ekstradan sos mu var? Ne sosu var? Yumurtalı şey mi? Var mı? Şunu havuç mu var içinde? Yok. Hamurun üstünde yumurta var. Yok içinde ne var? Çıkar. Annem bilirdir belki. Ne? O hiç bilmiyorum. Sana tlak var. Hırtlak? Babamızda çocuk var içinde. Yok içinde hırtlak yok.
Kanat dedi. Tatlım kıkırdak. Et diyor ya. Kıkırdak yok. Etin başka Kıkırdak şey. yok. Normal et gibi. Farklı bir tadı var. Başka bir şey daha var da. Bu normal et. Hadi bakalım bunları kapıyor mu bak? Var başka bir şey daha var patates, soğan, etten hariç de. Yani Tadında bir şey Sos var. mu, baharat Baharattan var mı sana. sadece? Hı, farklı baharat. Yağ değişik. Ya da içinde bir öğün yok yani. kuyruk yağı mı? Kuyruk yağı var. Kuyruk yağı. Oo taptı mana. Annem Annemiz dedi. taptı. İçinde Demin de kuyruk mayı var kuyruk yağı içinde. gördüm ya tadı. Ha. İçinde açık kuyruk yağı var. Görmüş hani. Pilav yaptı anne. Mamamız taptı içinde kuyruk Bildiğinden vardı. değil yani. Şuna bak. Сонымен мінекей біз барлығын бітірдік. Кешеден қалған плов пен фасоль барды, оны да бітірдік. В общем, біздің отбасымыз негізі тамақ жегенді өте жақсы көреді. Кейбіреулер сұрайды, Салтанат, сен неге тамақ пісіре бересің деп. Өйткені біз тамақ жегенді жақсы көреміз, да? Ye. Жақсы көрейміз. Мінекей осылай. Достар, дастарханымыз әрқашан мол болсын. Егер видео ұнаған болса, лайк баса кетіңіздер, каналыма жазылып қойыңыздар. Егер де сұрайтын сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментарийде жазып кетіңіздер. Сіздермен келесі кездескенше сау болыңыздар.